Manın mänisi de sonda şıgar. Belki men katelesem ya, kürmetli körülmem. Belki ya, körgendikten belgisi şıgar endi. Tasıp, pısıp, bolıp, jetilip, sonduktan gül qabıldaytın şıgar endi. Keremet tərbiye alğanlığının nätijesi şıgar bul. Kim biledi? Bıraq endi özümnün pikirimnin janağı aytılığı şart. Мен солай көрем, мен солай сезем және мен көргенсіздік деп есептеймін. Және бұндай дүниелерді айтқандықтан бәлкім я бұл бағдарлама кішкене болса да бір әсерін білдіріп, осындай студиямызға меймандардың келуін қамтамасыз етіп жатқан шығар. Ербол әулеті бүгін сенбі, өзіміздің дәстүріміз бар, дәстүрімізден ауытқымайық және Ербол әулетін бүгін қошеметпен ортаға шақырайық. Келіңіздер. Студиямыздың төріне келіңіздер. Дәулет, микрофон жеткізесің ау дейін бізге, я? Камила ұстай тұрасың ба, заңғарды алайын шықты. Келіңіз, бұлай қарай әдемі жүзіңізді камераға көрсетіп, осылай бір қатарға тізіліп тұрайық. Я, сөзді сізге берейік, қайдан келдіңіз, қандай ниетпен келіп жатсыздар? Үй, жоным болып анам сол. Сәлеметсіздер ме? Қатысушылар, осы ұжым, шақкерім, Камила ханым, енді сасып не айтарымды. Қобалжымаңыз, қобалжымаңыз. Біздер осы сіздің передачыларыңызды қарап отырам мен. Мына балдарым бәрін танимын. Өте жақсы. Енді қазір ешкімге ақыл айтатын емес. Балдардың бәрінің өздерінің ойлары бар. Ойлары бар. Басқа сөз асырмайды. Дұрыс айтасыз. Жақсы, иә, сондықтан бәріңе бақытты болыңдар. Бастарың екеу болсын. Сол енді өздерінің ойларымен келіп осындар ғой, сол жарыз деп сондықтан айналайындар. Кішкене қысылып тұрмын да. Сол осы кішкентай немере, жиен немерем еді. Біздер осы Алматыда тұрамын, иә. Енді өзінің туған апалары ауылда, пока жұмыстары бар. Сәлем жолдай. Сондықтан соларға сәлем жолдаймын, құдағыма, құдаларыма, бәріне. Тума туыстарыма. Рахмет, рахмет. Сондықтан мына заңғартайымның, заңғардың жиен немерем ғой, енді соның бір жасқа қызым босанғанда сразу осы шақкерімге сауын кестірем деп сол айтқанымды өзім енді орындап атыр. Ал ендеше сол үшін келіп қалдық сіздің. Рахмет. Қадамыңызға гүл бітсін. Ендеше рұқсат болса бастайық рәсімді, иә? Ал келе ғой, заңғар жаным, балапан. Келіңіздер. Жасы қаншада? Бірге толды ма? Ой, жүреміз қазір, жүреміз. Міне әже, әже қасында, міне қара. Апа, апа. Апа қасында. Заңғартай келе ғой. Тұра ғой, үлкен қадамыңды басасың қазір ел алдында. Міне, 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 заңғар қара, қара. Ал енді заңғарға тілерім сол бір ғой. Қазақтың ырымы мен дәстүрінен артық ештеңе жоқ. Қанша жерден заманауымыз десеңдер де, мына алажыпты бекер аттамайды. Алажыпты бекер байламайды. Ешкімнің алажыбын аттамасын деген ниетпен. Және алажып дегенді біз кейде тікелей түсінеміз де, алажыпты аттама деп. Бірақ алажып деген ол емес, алажып деген біреудің хақын жеме, біреудің бақытсыздығының негізінде бақыт құрма, адалдыққа хақ жолында ғана қадам бас деген сияқты ниет қой. Ешкімді ренжітпе, ешкімнің хақын жеме. Заңғар деген қандай керемет есімің бар. Кәдімгі заңғар таудай биік бол, мәртебең асқақтап жүрсің. Қазақ еліне қызмет ететін үлкен азамат болып өссін. Бисмилла рахман рахим. Аумин. Не керек. Ақша, домбыра мына қара. Домбыра керек. Мына қара, мына қара. Қайсысы керек? Домбыра. Қайсысы керек? Ала. Осы ма? Ал, бір дүние. Ана кітап керек бәлде. Заңғартай, не керек? Ой. Заңғар ақша. Өзі жылағанда ерке бұлаға ұқсап қалады екен, ә? Кәдімгідей.
Болды, болды. Ал, таңдады ма соны мен? Ой, әне, не керек? Алшы. Ал, міне. Қайсын аласың? Қайсын аласың? Жаңғар. Әжесін таңдап отыр ол. Заңғар әжесін таңдады. Ал енді таңда енді балам біреуін. Жәре, ол менен қорқып отыр ғой деп. Сіз өзіңіз сұныңыз бәлкім. Иә, бәлкім алатын шығар. Жоқ әлде бұл жерде жоқ па? Қайсын? Қайсын аласың? Микрофон аласың ба? Не керек саған? Алау, алау. Кітап, кітап ұсыныңыз. Кітапты алады ғой. Алған. Ұсыныңызшы? Бәлкім дәрігер болатын шығар. Мына жерде дәрігерді айқындайтын мысалы құрал қойып қойыңыз. Иә, не болса да Заңғар үлкен үлкен биіктерді бағындыратын үлкен жігіт болып өссін. Менің ойымша осы төртеуінің ішінде біреуін таңдамай отырғанда төртеуі де бойымда табылады деген бір ниеті шығар. Қошеметтеп қояйық Заңғарға. Шашуды дұрыстап шаш, жығысты болсын. О, осылай шашып, молынан. Жол болсын. Ой, рахмет. Микрофон, микрофон, ага. Микрофон қайтыңыз. Ал енді Шақкер майналайын. Сізге көп-көп рахмет. Осы немерем, жиен немерем сізге ұқсап, өссе мен қуаныштымын. Сізді өте көрген жерімде мақтап. Рахмет сізге. Иә, сондай кемелі көңіл. Маған емес, ұлы Шәкәрімдерге ұқсасын. Шәкәрім Құдайбердіұлы. Немесе Шәкен Айманов сияқты кәдімгі бір саланы өзі жалғыз өзі құрған бір үлкен азамат болып өссін. Заңғар болсын. Заңғар таудай болсын. Мына келе жатқан жаңа жыл тек жақсылық алып келсін. Бастарың екеу болсын қатысушылар. Әумин. Жақсы өздерінің өмірлік серіктерің табуларыңа мен серіктеспін. Әумин, айтқаныңыз келсін. Қошеметпен шығарып салайық ендеше. Рахмет сіздерге. Ау. Элеонора сіңлімнің туған күні еді. Бүгін ба? Бүгін міне сіңлім. Құтты болсын. Туған сіңлім өзімен бірге тұрады, иә. Туған күніңіз құтты болсын ендеше. Қошеметпен. Элеонораның туған күні сол. Туған күні құтты болып, бас екеу болсын. Енді тек жақсылық тілеймін, жұмысыңда жұмысың жемісті болсын. Тек жақсылық енді не тілеймін. Денің сау болсын, ауырма жаным. Басыңа кеу болсын главный. Бұл қызды сіздің неге жіберу керек? Дайындығы қыз бос орында. А, менің туған сестраларым қарап отқан. Астанадағы Тұрсынай сестрама, соның семьясына Айгүл сестрама, Анар сестраларым бәрі Астанадан қарап отыр телевизорден. Со бәріне сәлем айтам, аман болып сау болыңдар. Келе жатқан жаңа жыл құтты болсын. Рахмет, рахмет, ниеттеріңізге рахмет. Қошеметпен шығарып салайық. Міне мына жақ. Е, мына жақ. Бағдарламамызды жалғастырайық. Және кезекте тұрған бізде Мадина бар. Ринатпен таныстығын баяндап беру үшін ортаға шақырайық. Келе ғой. Ал, Мадина, өзіңнен күтеміз енді қалған жаңалықтарды. Қалай болып жатыр таныстықтарың? Барлығы жақсы. Кездесу бар. Кездесіп жүрміз. Онда Ринатты көп ұзамай, көп созбай шақырайық ортаға. Ринат, келіңіз. Мен өзім таңғалып қалдым, тұра тұр. Ринат келмеді ма не? Негізі келген болатын. Түсінбедім. Қызық. Олжас? А қайда Ринат? Білмеймін. Негізі? Білмеймін, білмеймін қайда екен. Ұрысқа жоқ, біз кеше кездесу болды, ресторанға бардық. Мейрамханаға. Кеше ғана көрген едім ғой сендер. Иә, білмеймін, бүгін келу керек. Реніш ештеңе болған жоқ? Жоқ, ешнәрсе болған жоқ. Қызық екен.
келмеді бе? Сізді көзің көріп тұр. Таң қалып тұрмыз өзіңіз. Мадина ханым, алдында сіз айтқан едіңіз ғой, мен ренжітіп алған сияқты едім деп маған айтқан едіңіз ғой, лично білесіз бе? Сол мәселе емес пе? Яғни Негіз екеуінде негіз көз қарастары, менталитеті барлығы ұқсас қой, негіз бір-біріне келеді, бірақ дегенмен де Мадина ханымның тарапынан бір өзі айтпақшы, бір сексуалдық тұрғыда бір тартпайтын сияқты Ринат, андай химия жоқ сияқты, иіс жоқ сияқты арасында. Иісі. Мадинаның тілімен айтып отыр. Содан кейін может ол кісі сезгеннен кейін соны мүмкін білдірген шығар өзінің тарапынан ешқандай. Не айтып отырсың Асхат? Болмағандықтан келмей қойды деп ойлаймын. 30 жасқа келіп не айтып отырсың? Концертке бардық. Ринат өзі мәз. Ринаттың өзі мәз әсер. Бізді шошытып не істеп жүрсіз, Ринат? Психологиялық әзіл. Психологиялық әзіл. Иә. Ол қандай әзіл? Психологияда әзіл бола ма жалпы? Әзіл болса да болмаса да ол әзілдің құрбаны Асхат болып отыр. Екеуі негізі жаңағы психологиялық тұрғыдан, жаңағы сексуалдық тұрғыдан әңгімелерді бәрі ұқсас қой негізі. Сондай әңгіме айтады ғой дұрыс қой. Ол сөзден кейін сен микрофонды қоя саласың ау бірден. Жаңа әңгімесіне қарамайды. Бұдан кейін Мадинаның тарапынан ешқандай тартылыс жоқ шынымен. Көрініп тұр ғой ол. Сөйтіп айтсаң болар еді ғой. Мадинаның тілімен айтып отырмын мен. Абылай бұл жөн. Сен өз тіліңмен айтсаң сен не аласың Мадинаның тілін? Нені көріп тұрсың сонда? Ненің жоқтығын көріп тұрсың? Мадинаның өз айтқандай химия жоқ. Химия арасында химия. Физика десе. Иіс жаңағы өткенде айтып өтті ғой жаңағы. Сен сонда химияны көзіңмен көретін құдіретің бар ма не? Жоқ байқап жүрмін өзім. Мадина әңгімесінен болсын байқап жүрмін сырттағы. Ол қалай ол сонда? Мадина, сен Асхатпен кәдімгі осы тақырыптарда тілдесесің бе не? Ол иіс тасы. Жоқ. Сенімдісің ба? Жігіт бірдеме көріп отыр екен. Сенің жаңағы тартылыстарың жайлы, енді мен оны сөзді қайталай алмаймын, бірақ сондай тартылыстарың жайлы көзі көретін бірдемесі бар екен, сенің мәселеңе келгенде. Неге сені көреді? Білмеймін, жоқ, ондай еш нәрсе жоқ. Былай сөйлесіп жүрген жоқпын, Асхатпен білмеймін, тұрып қалды. Тыпыршып кетті. Ау, жоқ. Тыпыршып кетті. Жоқ, көрініп тұр. Жоқ, енді кеше Мадинаның өзі ақ айтқан жоқ па? Асхат кәдімгідей көз қызықтыратын жігіт деп. Содан кейін енді Асхат взаимда бүгін айтып отыр. Жоқ, енді оған сенбеймін енді Нұрлан. Енді сіз шіле үйретіп кетпей. Бірақ енді, білмеймін, сен түсініп отырсың ба Ринат Асхат не айтып отырған? Негізі Асхатқа айтуға, егер қызығушылық болмаса, Мадина өз туралы айтпас. Ақпарат ақпарат бермейтін еді. Бірақ енді оның тартылысы басқа тартылыс қой. Ол ана жаңағы хайуан инстинкті жайлы айтып отыр ғой өзі сол жер. Сол инстинктен шыға алмай жүр өзі. Жоқ, мен Мадинаның өзінің тілімен айтып жатырмын негізі. Жоқ, Мадинаның өзінің тілімен айтатын болсаң, сонда өзіңді Мадинаның орнына қойып, Мадинаның орнына өзіңді қойып, сонда бүйтіп қарап, соған айтып отырсың ба? Қалай сонда? Жоқ, өткенде қай жұп Камилаға ма айтып отырсың сонда? Жоқ, мен қазір Мадинаның тілі болып видео көрейікші кездесіп. Сабыр. Жоқ, ойлаймын да, екеуі де бір қалада тұрады. Екеуі де бір ауа жұтады, бір су ішеді. Екеуі де плюс-минус бір ет жейді. Екеуі де плюс-минус құрдас. Екеуі де бір Қазақстанда тұрады, екеуі де Қазақстан Республикасының азаматы. Бірақ неге осыншама айырмашылық бар? Ринат пен Асхаттың арасында. Қараш, Қазақ ұлттық консерваториясының қасындағы концерттік зал, оған дейін балет,
содан кейін жанағы қан тапсыру, бір-біріміздің табиғатымызды таныйық деп, содан кейін жанағы кинематография, музейі, яғни Асхат бар екендігін білмейтін жерлер. Және сұрақ, яғни жыныстық тартылыс бойынша Асхаттан ел алдында. Мен нақтырақ айтып кетейін, шаке осы жерде. Иә, бұл жерде негізі мен алғаш келген кісі Ринат Мырза, алғаш келген күннен екеуінің ұқсастығын көп байқадым да, жаңа менталитет жағынан болсын, көзқарас жағынан болсын. Сөйтіп мен Мадина ханымға айтатынмын, жақсы емес пе өзіңізге, өзіңіз как раз осындай жігіт іздеген жоқсыз осындай интеллигентный, оқыған, тоқыған. Бірақ Мадина ханым сөзінде байқадым, жаңағыдай ешқандай ынта жоқ. Мен оған әлі қорқушылығы боянбай жатыр деген сияқты маған айтқан тұғын. Мен сол дүниені айтып отырмын. Жоқ, Асхат мал дәрігері ұқсап не істеп отырсың, анау жоқ, мынау жоқ деп. Нормал тасық болып отырмын ол жерде. Жоқ, мен айтқан нәрсені айтып отырмын ғой. Жоқ, тартылыс жоқ деп айтасаңшы, болды ғой. Соны айтып тұрған жоқпын мен. Сен басқаша айтып отырсың. Жоқ, анау сыртта жүрген кезде айтпайсың, мен маған үміткерім салат жасап әкелді, анау мынау деп мәз болып, сондай жақсы жақтарын айтпайсың сен айтатын болсаң. Жоқ, Асхатты Асхатқа да ұрыстыру керек болса айтшы, өтірік айтып отырсың. Жоқ, Мадина ханым. Мына жерде бірдеңе бар ғой, айтсаңшы, неге үндемей отырсыз? А? А, бұлар көбейеді екен, не бар дейді? Бұл жерде бірдеңе бар ғой деп отырмын да, бір мәселе бар ғой, соны неге айтпай отырсыз деп айтып отыр Мадина ханымға. Ей, Мадина, сен өзің бірдемен бүлдіріп жүрсің ау. Екеуі қатарымен бұндай сөз айту мүмкін емес. Өзіңнен бір бұл шығады. Жоқ еді менің ойымша. Лаураға былай азғантай айттым, білмеймін, сұрады менен Асхатпен, ой, Ринатпен қалай болып жүр бәрілігі деп. Мен айттым Лаураға. Біз кете берейік. Кете берейік, достар. Точно. Мен шығатын жерге бара жатырмын, жарнама алыстамасын. Осындай тақырыптар көтерілген кезде біз бір қысылып қаламыз. Бұл бір менталитеттің әсері ғой енді. Бірақ дегенмен ересек адамдармыз ғой, иә. Бұндай тақырып қозғалса, бетін жауып қою қаншалықты дұрыс? Бір емес, бірнеше қатысушы Мадина мен Ринатқа қатысты бір ыңғайсыз әңгіме көтеріп бастады. Шах Мырза басып басқысы келді бұл әңгімені, бірақ дегенмен енді бір емес, бірнеше айтқаннан кейін, ай Мадина, сен өзің бірдеңе білдіріп жүрген жоқсың ба? Деген күдік пайда болды. Және осы орайда Дияр бірдеңе айтам деп жатыр жарнамада келіп. Мен маған сөз беріңізші деген еді. Да, Камила ханым, енді Мадинаның өзін айтқым келіп отыр, ондай әңгіме болды. Я, осындай менің үміткерім осылай мен тартпайды. Осындай жағдайда тартпайды. Қайда тартпайды? Арқан тартпай ма? Жаңағы Асхаттың айтқан әңгімесі бойынша да. Қандай әңгіме? Мен айтпай қойын, мен маған. Жоқ, айта қой. Мен Мадинаның нақты не деп кеткенін айтып кетсем бола ма? Физикалық тұрғыда мені қызықтырмайды еркек ретінде деп айтып кетті. Нақты Мадинаның сөздері. Бұл жақта енді сексуал деп айтпай қойды, физикалық тұрғыда мені қызықтырмайды деді. Психология ғой. Сонда айтқаны бар, енді Мадинаның өзінеге үндемей отқан соны түсінбей отырмын да. Жаңағы тұсау кесудегі сыйлықтардың ішінде мына Дәуіттер, Дәуіт Богомол, Дәуіттер жайлы ақпараты бар кітап беріпті де. Дәуіттер арасында шағылысудан кейін аналықтың аталықпен қоректенуі кең таралған және мүлде қалыпты жағдай дейді. Білесіздер ме бұны? Каннибализм Дәуіттердің тұрақты ерекшелігі. Сөйтіп шағылысқан жағдайда жек қоям деп қорықтым ба, не болсын? Абадина. Сен оны елмен талқылапсың, Ринатпен талқыладың ба? Жоқ, мен просто Ринатқа айттым, былай маған назғантай некомфортно деп айтқан едім. Несі некомфортно? Қасында болу деген дейді, қасында енді былай қарым-қатынасымыз жақсы негізінде. Бір жағынан екеуі де үйреніп кәдімгі отбасылық өмірді көрген азамат пен азаматша ғой негізі. Бұндай әңгімені сіздер ашық бір-біріңізбен де талқылай аласыз негізі. Қатысушылармен емес, міндетті түрде жаңағы шағылысу мәселелері, жаңағы комфорт, физикалық, басқа да деген дүниелерді. Бүйтейікші, бүгіндікке таныстық жалғассын, сіздер соны талқылаңыздар, сөйлесіңіздер және бізге келіп дүйсенбі айтып беріңіздер. Келістік па? Осымен бағдарламамызды
Bugün dükke ayaqtayıq, ya, menin oyumşa. Sizimiz o şake, ya. Dişenbi günü 12.00'den dükke arnasında aman, esen, jolıqqanşa, hürmetli görelmen. Bir bolayıq, sağ olunuz.